Сүрлетін үйіміз сүрілмей жатыр. Осылай деп шағымданған Петропавл қаласының тұрғындары шығынға батқандарын айтады. Әкімдікпен келісім шарт жасасып, өз үйін сүруге келісім бергендер жаңа пәтер тауып, оның алдын ала төлемінде жасап қойған екен. Енді келіп жергілікті әкімдік оларға баспана алу жөніндегі мемлекеттік сатып алудың тоқтап қалғанын айтыпты. Ал тұрғындар беріп қойған ақшаларын кімнен аларын білмейді ал. Тақырыпты өңірдегі тілші тарқатады. Мы лот выиграли, все документы у нас все готовы. А почему отменили, мы не знаем. Бұл әулеттің мына ескі баспанада тұрып келе жатқанына 43 жыл болған. Қаңтар айында үйлері сүрлет дегенде естігенде барлық құжаттарын түгендеп жаңа үй тауып қойған. Тіпті алдын ала төлемде жасап үлгерген. Жазда сүрлеуі тиіс болған баспана әлі сол қалпында тұр деген зейнеткер Аманбай өсіп, әкімдіктің сөзіне сеніп қысқа дайындалмағанын айтып шағымданды. Акиматқа барамыз, акиматтан толқы жоқ. Өзінің күн етеді. Я говорю, мен отын, мен айтқан май айында мен отын алам постоянно. Биыл не қылайын? Алмаңыз. Снос болады, үй береді деді. Сендерге керек 45 квадрат. Одан артық сендерге бермейміз деді. Сол 45-ті таптық. Деп, задатын бердік, госпошасын төледік. Енді қазір отырмыз. Әкімдікпен келісім шарт жасасып, өз үйін сүруге келісім бергендердің қатарында Виктор Прудло да бар. Ол жауаптылар талап еткен барлық міндеттерді орындап, жаңадан тапқан үйінің иесіне алдын ала 200 мың теңге төліп қойған екен. Енді жасасқан келісім шарттың орындалмайтынын біліп, ақшам далаға кетті деп күйінеді. Мне положена трехкомнатная квартира площадью около 70 квадратов. Маған 70 шаршы метр болатын 3 бөлмелі пәтер берілуі керек. Орташа бағасы 25-тен 30 миллион теңгеге дейін. Менің баспанам ескі емес, үйде күрделі жөндеу жасалған, барлығы жаңа. Маған тура өзімдікінде үй берсе деймін. Ал сатып алу тоқтап қалды. Қысқа дайын емеспіз. Отында көмір де сатып алған жоқпыз. Не болып жатқанын білмейміз. Тапқан үйдің иесіне алдын ала төлеген ақшам күйіп кетті. Жергілікті әкімдік сүрлетін үй иелеріне баспана алу жөндігі мемлекеттік сатып алудың тоқтап қалғанын растап отыр. Петропавл қаласы әкімінің орынбасары бұл мәселе жемқорлық фактілерін болдырмау үшін жасалғанын айтады. Сөзінше тұрғындар мен риэлторлар қымбат баға ұсынып отыр. Государственные закупки по приобретению жилья для... Мемлекеттік сатып алу әзірге тоқтатылды. Осыған байланысты 1 шаршы метрдің құны қарастырылады. Мен жеке коммерциялық құрылысшылармен кездесу өткіздім. Сүрлетін үй иелерін де шақырдық. Олардың пәтерлерін тексеру басталды. Мен үйді сатқандардан тұрғындардың алдын ала төлеген ақшасын қайтаруды сұраймын. Себебі сатып алушылар тұрғындар емес біз. Сондықтан олардың алдын ала төлем алатын ешқандай құқығы жоқ. Айта кетейік, биыл Петропавлда 400 нысан сүрлеуі тиіс. Жергілікті әкімдік оның тек 30-ын ғана сатып алған. Нұргүл Алина, Азамат Елубаев, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысынан.